Алматы облысының Панфилов ауданында дала өртін өшірмек болғанда тірідей жанып кеткен үш адамның екеуі бүгін жер қойына тапсырылды. Өрт сөндіруге ерікті болып барған Қанат Үсенбековтің әкесі ұлының мешіт құрылысына жәрдем ету үшін отқа барғанын айтады. Қанат тапқан ақшасын сол мешіт құрылысына бермек болған. Жаркент өңіріне барған әріптесім Самал Қабышева баяндайды. Дала өртін өшіремін деп жан тапсырған жанның бірі Қанат Үсенбеков. Қайғыдан қабырғалары қайысқан жерұйық ауылының халқы марқұмды соңғы сапарға шығарып салды. Панфилов аудандық әкімдігінде көлік жүргізуші болып жұмыс істеген, сол сәтте еңбек демалысында болған Қанат өртті өшіруге ерікті болып барды, дейді әкесі. Біздің мешіт табатыр. Мешіт табанда мешітке зал сағамыз. Сол залға тапқан ақшамыз, сол залға көмекке береміз деп барған болатын. Дала өртін өшіріп, тапқан ақысын мешіттің құрылысына қосуға ниеттенген 35 жастағы Қанат қызыл жалының ортасында жан тапсырды. Марқұмның артында 5 бірдей баласы жары қалды. Үлкені 12-де болса, кішісі бірге енді келеді екен. Марқұм күні кеше ғана кенжесінің тойына дайындалып, қойынды алып қойыпты. Бірақ ол қой тойға бұйырмады деп туыстары егіліп отыр. Үш қой алып бағанаға. Маған қызымның туған күнін жасаймын деген бала ғой. Қалайша дайындықсыз, ешқандай бұған қолданатын қару бағанағы өртпен қарсы тұра алатындай дайындықсыз, ешқандай инструктаж өтпеген балаларды қалайша ошаққа жіберіп қояды. Бір үкімет тарапынан біреулер айту керек қой, сендер дайын емессіңдер, қалай барасыңдар деген. Кім апарды, кім неғып сол адам жауап берсін. Бес баласын бекер шырқырап тастап кетті. Қаза болған тағы бір жанның бірі Лесновка ауылының 51 жастағы тұрғыны Айтқазы Немелтаев. Әкімдіктің мәліметінше марқұм отбасын құрмаған жұмыссыз. Ал орманшы болып жұмыс істеген 32 жастағы Еркінбек Оспановтың артында 5 баласы жары қалды. Қаза болған азаматтардың отбасына мемлекет тарапынан қарастырылған барлық материалдық көмектер көрсетіледі. Бүгінгі күні жерлеу рәсіміне сондай-ақ ары қарай материалдық көмек жағы қарастырылады. Атап айтқанда 5 баланың әкесі болған Үсенов Қанаттың отбасына Жаркент қаласына су жаңа жер үй беріледі. Балалардың жас ерекшеліктеріне қарай оқуға көмек көрсетіледі. Сонымен қатар марқұм болған үш азаматта мемлекеттік наградаларға ұсынылады. Қайғыдан қан жұтқан отбасылар бұл қаза үкіметке сабақ болып, екіншідей еріктілер өрттің ортасына жіберілмесін деп тілеп отыр. Себебі қарапайым адам қызыл жалынмен қалай күресудің техникасында білмейтінін айтады. Самал Қабышева, Самат Болатұлы, Информбюро, Алматы облысы.